Шығыс Қазақстан облысында ауыл медицинасын жаңғырту жобасы қарқынды жүргізілмек. Өлкеде бұл бақытта 36 нысан салу жоспарланып отыр. Осылайша ауылдық жерлерде медициналық пункттер мен дәрігерлік амбулаториялар бой көтереді. Мәселен, Алтай қаласындағы ауданаралық аурухана толықтай қайта жабдықталмақ. Өткен жылдың өзінде аталған мекеме 50-ден астам медициналық құралға қол жеткізді. Вера Тамилованың Алтай қаласындағы аудан аралық ауруханада рентген лаборант болып қызмет етіп жүргеніне 2 жыл. Бірақ мына заманауи рентген құрылғысы меңгергеніне 1,5 ай ғана болды. Мүмкіндіктерін ескі аппаратпен салыстыруға мүлдем келмейді, дейді. Бұрын рентген түсірілімін емделушінің қолына бере алмай әуреленетін. Енді ол мәлімет бірден орталық жүйеге тіркеледі. Сложности были с тем, что рентген нәтижесі қолында болмаған соң науқастарға да қиын болды. Біз облыстағы дәрігерлермен телефон арқылы хабарласып қана кеңес алатынбыз. Енді ортақ жүйеге түсетіндіктен бұл мәліметті кез келген салалық дәрігер көре алады. Балалар үшінде бұрын соңды болмаған кабинет ашылды. Мамандар енді 3 айдан бастап 6 жасқа дейінгі балалардың есту қабілетіне скрининг жасайды. 3 жастағы Эмилия бүгін кезекті тексеріске келіпті. Нет, не бойся, он туда смотри, нога. Вот и сиди тихо. Заманауи әрі қолжетімді қызметтің аудан орталығында көрсетілуі ата-ана үшін де бала болашағы үшін де маңызды. Кабинет очень востребованный. Баланың есту қабілетіндегі кемістікті ерте анықтау міне ең басты мақсат осы. Сондықтан осындай кабинеттің ашылуын көптен күткен едік. Қазір келіп тексеріліп жатқандар көп. Ата-аналар алдын ала қабылдауға жазылып, балаларын қаратып жатыр. Ауруханада аутистік ауытқушылығы бар бүлдіршіндерді оңалтуға да жағдай жасалған. Жалпы Алтайдағы бұл мекеме өткен жылы 223 миллион теңгеге 50 бірлік медициналық жабдық алды. Биыл тағы 53 атаулы техникаға тапсырыс бермек. Солардың ішінде магнитті резонанстық томография аппаратын асыға күтіп отыр. Өйткені сол үшін Өскеменге сабылатындар көп. Ең ірі, ең үлкен аппарат ол МРТ аппарат. Ол бұйырса 2024 жылға жоспарда тұр. Бізде біздің ауданнан 1300 артық кісілер Өскеменге осы жылда бар келді. Сондықтан осы аппарат бізге өте маңызды, өйткені жаңа біздің жанындағы Қатонқарағай ауылдан кісілер де келуге болады. Шалғайдағы медициналық мүмкіндіктердің артуы ауылдықтар үшін аса қолайлы, себебі барыс келіс қиын, әсіресе қыста. Осы қаңтардың өзінде Өскемен Алтай тас жолы ауа райы қолайсыздығынан бірнеше рет жабылды. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Өскемен, хабар 24.